Мен қазақ тілінде қызмет көрсетемін. Облыстық тілдерді дамыту басқармасы жанындағы тіл оқыту орталығы 2 жылдан бері аталмыш акцияны қолға алды. Өңір тұрғындарының арасында мемлекеттік тіл аясын кеңейту, шағын және орта бизнес өкілдері мен тұтынушы арасындағы тілдік байланысты нығайту мақсатында олар арнайы тіл ашар сөздіктерін таратып жүр. Тұрғындар арасында мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеріп, қазақ тілінде сөйлеушілер қатарын көбейту мақсатында түрлі акция өткізіледі. Тіл оқыту орталығының ұжымы бүгін қала көшелеріне шығып, ақтөбеліктерге тілашар сөздіктерін таратты. Мұнда қызмет көрсетудің 8 саласын қамтитын сөз тіркестері жинақталған. Көпке ыңғайлы болу үшін QR код та енгізілген. Таратпа материалды тілдерді оқыту орталығының педагогикалық ұжымы өзі дайындады. Яғни мынадай тілашар сөздік QR код талған нұсқасы мен осындай ұстауға, ұстап жүруге, қарауға ыңғайлы буклеттер 8 тақырып менің қолымдағы тұрмыстық техника дүкенінде екен. Яғни тақырыптарына тоқталатын болсақ, шаштаразда, дәріханада, азық-түлік дүкенінде, банкте, халыққа қызмет көрсету орталығында, пәтерес кооперативінде секілді күнделікті біздердің баратын жерлеріміз, біздің күнделікті пайдаланатын тілдік модельдерімізді қамтыған осы сөздіктер. Тұрғындардан бөлек шағын және орта кәсіп өкілдері де қамтылады. Бизнес нысандарының кіреберісіне осылай сөздіктер жапсырылады. Мұның бәрі тұтынушы мен қызмет көрсетуші арасындағы тілдік кедергіні жоюға бағытталған. Қоғамдық өмірде қай саласында болмасын, мемлекеттік тіл басымдықта болу керек. Яғни қызмет көрсетуші мен немесе тұтынушы мен мемлекеттік тілде сөйлесу, сауатты сөйлеу, келген тұтынушының қандай мақсатпен келгенін, оған не керек екенін, қажетті анықтайтын қажетті сөздер мен сөз тіркестері қамтылған тілашар сөздігінде. Керек дүние тұтынушыға, қызмет көрсетушіге ол керек. Әшейінде естіп жатамыз, мен сөйлер едім, не көп сөздік көп, ал сол салаға қажетті ғана сөздер мен сөз тіркестерін қамтыған, тілдік модельдерді қамтыған сөздік. Айта өтейік, былтырдан бері орталық дәл осында 2500 дана ақпаратты құрал мен сөздікті таратты. Қаладан бөлек аудандарда да бұл акция қолдау тапты. Әрі қарай да мемлекеттік тіл мәртебесін көтеру үшін игі шара жалғасады. Жансая Әбдікәрім, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.